ауғанстандағы әскери хәрекеттердің тамамланғанына отыз үш жыл толды осы сәнеге байланысты тақтыкөпір айынында ұшырасу байрамы өткерілді бұл әскери хәрекетте қатынасқан жауынгерлер бір кесе шай үстінде сәубелесіп қауіп астында кешкен әскери әскериж жылдарын есіледі елімізде ер жетіп ата анасының көз қуанышы болған небір тепсе темір үзер азаматтарымыз өзге елдің мәпі үшін әскерлікке аттанғаныменен айрынарына өз аяғыменен толған жерге аман қайту бұйырмады осындай мүсібет тақтыкөпір айынында екі шаңырақтың басына түскен еді олар ниязбек байлыпесов пенен алымжан ерниязовтар әлбетте құралдаслары жиналған бұндай пайтта шейіт кеткен екі жолдасын еске алуды парызы деп біледі міне бүгін тақтыкөпір районында үлкен байрам өтіп жатыр міне себебі міне Афганистанда қызмет еткен жауынгерлер мірат етіп ресторанға міне соларға шай беріп соларды бір ұрмет ізет көрсетіп міне әкімят басшылары міне қызмет еткен жігіттер Мені бүгін жігітлеріміз бір бірімен көрсіп, шай үстінде сөйбетлесіп, өзінің жаңалықтары жақсы күнлерін бөлісіп атырыпты міне сондай байрамдардан байрамдарға жетісе беруіне тілектесі білдіремін мынау міне район басшылары хакимиятқа сонымен қатар көп мына қыз жігітлерге рахметтер айтамыз себебі біздерді хұрметлеп міне сыйлықлап құрметін жайына қойып үлкен қамқorlik көрсетіп yotiribdi ә, соларga hamma мына afғанстан ә, jamiyati ә, шүлкемнің атынан мен барлығына міетшылық білдіремін байрамдар құтты бола берсін район хәкімі жауынгерлермен ұшырасуға келіп олардың өмірінде ұмытылмас күн екенін атап өтті оларға саламаттылық тілеп естелік сауғалар тапсырды байрамға айланған бұл күнде әскери әрекетке қатынасқан жауынгерлерді мәдениет орайы қызметкерлері